Экраннан сұрақ шығады, келген қонақтарға байланысты сіз табу керексіз, қандай сөз екен. Атсалысып отырыңыздар. Бәріміз Нұрланды шын жүректен құрметтеп сыйлап. Ойынды бастайық. Бірінші сұрақ. Осындай кісілер болса залда орындарыңыздан тұруларыңызды сұраймыз. Лед экранға қараңыздар, сізге қарауға болмайды. Міне, сен спорттағы, өнердегі жаңа группаластарың, әне сақалы бар досың шықты сразу. Және мына жақта ағалар тұрды. Ана құда балалар тұрды. Не үшін тұрды бұл жігіттер орнынан? Еркектер. Қол соғайық! Красавчик. Сен коллективің ризамын. Бәрі атсалысып отыр. Тфай-тфай, көз тимесін. Келесі сұрақ. Осындай кісілер болса, залда орындарыңыздан тұруларыңызды сұраймын. Егер болса, әне, әне, сол жақта еще. Бұл кісілер не үшін тұрды? Әдемілер. Ойбай, әдемілер деп қояды. Сонда қалғанда бәрі не очень адамдар ма? Онша емес кісілер ма? Жақсылап қара. Не үшін тұрды? Үш-ақ қыз тұрды. Қызыл көйлек киген қыз. Қол соғайық, красавчик. Қызыл көйлек, ей, қызыл көйлек. Келесі. Егер болса, осындай қонақтар орындарыңыздан тұруларын сұрайын. Ана жерде отыр ағаң. Әне, әне. Не үшін тұрды мына кісілер? Сақалы бар кісілер. Сақалы бұрттар, қол соғып қояйық, керемет. Мына күйеу балаларыңыз мықты екен, көрініп тұр. Оққан. Келесі. Егер осындай кісілер болса, орындарыңыздан тұруларыңызды сұраймын. Подсказка беруге болмайды. Кім подсказка береді? Шу қаласының өсекші деп жариялаймыз. Әне, әне тұрды. Әне әпкең тұрды. Міне, қарама қатты. Не үшін тұрды мына кісілер? Бәрі подсказка беріп отыр, көріп қойды. Әшки тағатындар. Әшки кигендер, қол соғып қояйық, керемет. Келесі. Осындай қонақтар болса, аз шығар, аз болу керек негізі, ше? Ой, ата! Әне, әне, коллективтің бәрі тұрды. Әйелінен қорқатындар. Айттым ғой, Нұрсұлтан, тұрмай қою керек едің. Шыдамас едім. Әйелінен қорқады деп жатыр. Жақсылап, жақсылап ойла. Мына спорт саласындағы достарың тұрды, значит, ол жігіттер ішпейтін жігіттер. Арақ ішпейді, қол соғайық, красавчик. Мына стол бірден тұрды ғой. Тәке, бәрі нормально. Келесі. Ал, ондайлар бар шығар, бірақ аз болады. Аз болады, ше? Аз, міне отыр ғой. Көбісі міне. Ойбай! Бәрі бүйтіп кетті ғой. Бәрі. Ойбай, ана қара. Ата! Атаның орнынан тұрып апты, ана қара. Мына кісі тұрып апты. Не үшін тұрды бұл кісілер? Ана кісі апам ұрысып жатыр бірдеңке деп. Не үшін? Ойлан. Әйелінен қорықпайтындар. Ой, молодец! Красавчик. Айттым ғой беремді деп. Келесі сұрақ. Егер осындай кісілер болса, орындарыңыздан тұруларыңызды сұраймын. Кішкене жақын тұрыңыз. Алға тұрыңыз. Бар ма осындай кісілер? Ана кісі, түш, айтпаңдар. Мына кісі тұрды, мына кісі тұрды. Мына жақ, өзіме өзі. Әпкең тұрды. Не үшін тұрды мына кісілер? Мемлекеттік қызметкерлер. Ойбай. Жа, ойлан, ойлан, ойлан. Тұр, әне. Брат, сіз отырсыз ба, тұрсыз ба? А, тұр екенсің ғой, байқамай қалдым, кешірім сұраймын. Так, мына екі ағаң тұрды. Танисың ғой, жақсы. Әне қыз тұрды. Не үшін келді? Не үшін орнынан тұрды тойға? Қара киім кигендер. Ой, бұл. Подсказка, подсказка. Айтпа, айтпа. Ойбай, кішкене былай. А, уақытылы келгендер тойға. Наоборот. Ой, кешікпегендер. Қол соғып қояйық. Керемет. Құрметті ағайын, оңай емес осындай халықтың алдына шығып, осындай сұрақтарды табу ол оңай емес. Отырғанда оңай болады, бірақ мына жаққа шыққанда қиын болады. Келесі. Егер тойда болса, орындарыңыздан тұруларыңызды сұраймын. Жарқырап міне. Әне. Слушать еткендері. Ойбай. Слушайте, аға тұрыңызшы, тұрыңызшы. Әне. Әне. Шаш жоқ тағы. Мистер Пропер веселей, в доме чисто в два раза быстрее. Мистер Пропер. Ну ладно, продолжаем. Келесі. Осындай қонақтар болса, егер болса, Нұрлан мен Несібелі деп. Естілмейді. Рахмет, музыкасыз. Нұрлан тренер! Биле! Кешке примерно досым тезет. Заеду Қошемет қайда? Турбомотор, камераның алдында турбомотор. Чё там, браток? Офис салам бәріне. Нұрлан Несібелі бақытты болса! Красавчик Нұрлан! Ай, рахмет. Молодец, Нұрлан. Бұл енді өнер адамы десе болады. Өйткені ана ағасы да, бауыры да, досы да өнер саласында жүр, спорт саласында жүр. Өзі жаңа жаттығудың ұстазы. Біреуден үйренсе, біреуге үйретеді. Осындай қасында ызғар жерді баспай, жақсылыққа тартып жүрген осында ағалары, бауырлары, Нұрланның достары аман болсын.